Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Бүгін Қазақстан халқының бірлігі күні. 1995 жылдың 18 қазанында президент жарлығымен 1 мамыр ұлттық мереке болып жарияланды. Содан бері бірлік күні бар сән салтанатымен тойланып келеді. Бірліксіз тірлік болмайды дейтін қазақ үшін бұл мейрамның жөні бөлек. Бір тудың астында тату тәтті тірлік кешіп жатқан 130-дан астам ұлт пен ұлыс өкілі бұл күні дастархан жайып бас қосады. Ұлттық дәстүрін жаңғыртады, салт жоралғыларды дәріптейді. Соларды ұрпаққа өнеге етеді. Бүгінде елдің әр түкпірінде ән шырқалып күй төгіледі. Әркім өзінде барымен мақтанып, өзгенікіне сүйсінетін күн. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқын бүгінгі айтулы мерекемен құттықтады. Бірлік күні еліміздің тұтастығы мен ырыс ынтымағының символы. Достық пен өзара түсіністік дәстүрлері халқымыздың сана сезімінде берік орныққан. Бұл қасиеттер берекелі өмірдің бейбітшілік пен келісімнің өзегі болып отыр деген президент, қазақ жерінде тоғысқан көп ұлттың мақсаты бір, құндылықтары ортақ екен. Мемлекетімізді жан-жақты жаңғыртуға әрқайсымыз өз үлесімізді қосуымыз керектігін айтты. Бірлік бар жерде тірлік бар. Қазақ атаң бекер айтпаған. Кейінгі жылдары Алакөл ауданының Үшбұлақ ауылында еш қылмыс болмаған. Тіпті ұсақ түйек бұзақылық та жоқ. Неге дерсіз? Ақсақалдар мұның сырын елдегі бірліктің кішісі үлкенін тыңдап, бірінің қадырын бірі білуінде дейді. Бірнеше ұлт өкілі тұратын ауылда жұрт тек қазақша сөйлеседі. Мектепте де сол. Наталья Пилипенко орысша оқитын бастауыш сыныптың оқушыларына сабақты екі тілде түсіндіруге тырысады. Осылайша ол білім берумен қатар қазақ балаларына орысша, ал орыс балаларына қазақ тілін үйретуге ықпал етіп келеді. Балалар түсіндіру үшін екі тілде сөйлеймін. Орыс тілінен түсіндіремін, түсінбесе қазақ тіліне аударамын сол тақырыпты. Сол нәтижесіне балалар тез қабылдайды. Тақырыптарды білім сапасы көтеріледі. Бірнеше жылдан бергі жүйелі жұмыс өз нәтижесін берген. Қазір мектептегі әрбір бала қазақ тілінде емін-еркін сөйлейді. Осы білім ордасының түлегі Евгений Дуанбеков те қазақшаға судай ағып тұр. Медициналық колледжді бітірген жас маман биыл туған ауылына келіп еңбек жолын бастады. Қазақ балалар келеді, орыс балалар келеді, енді ауылдарын түсіндірген кезінде біліп тұру керекпін мен. Соны өте жақсы маған қазақ тілін білгенін сұраймын. Қай жерлері алып тұрғандарын соларын айтып береді, айтпесе білмесем оны қалай мен көмек көрсете аламын. Қазақ тілін маған сапалы қызмет көрсету, ел жұртқа сыртқа шықсам ел жұртқа көмек көрсету, жаңағы әңгімелесу, сөйлесу, олар түсініп мен де түсіндіре аламын. Осындай артықшылықтары бар. Шағын ауылда 800-ден аса адам тұрады. Олар негізінен егін егіп, мал өсіріп, ара шаруашылығымен айналысады. Елді мекен тұрғындарының ынтымағы мен бірлігі мықты. Ауылымыз берекелі, құтты. Атақты Келдебаевтың сапқозы болған баяғыда. Содан бері ауылымыздың берекесі кеткен жоқ. Құдайға тәуекел, енді жағдайымен байланысты көшіп кеткен елдер болды. Бар, күн көрісіміз жаман емес. Құдайға тәуба. Татулық деген бес деп айтып отырмын ғой, бес. 18 жылы ауылға Ақбұлақ бағдарламасымен толық орталықтандырылған су тартылды. 2020 жылы жол картасы бағдарламасы аясында Безродный орта мектебі және Шұбұлақ мәдениет үйі күрделі жөндеуден өтті. Сондай ақ Қабанбай Көктұма бағытындағы жолдың күрделі жөндеуден жасалып, қазіргі уақытта Алакөл бағытына қарай 20 минутта адамдар лезде жетіп барады. Әлеуметтік мәселелердің шешілуімен ауыл тұрғындары агро және экотуризмді дамыта бастады. Енді олар қалалықтарды Жетісу алатауының бөктеріндегі тұмса табиғатта тынықтырып, айдында Алакөлдің шипалы суына шомылдырып қайтатын туристік жобаны жүзеге асырмақ. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Ақтауда қазақ тілін тегін үйрететін клуб ашылды. Мемлекеттік тілді көпке дәріптейтін жобаны Украин этномәдени бірлестігінің өкілдері жүзеге асырды. Сабақ өңірлік ассамблея ғимаратында аптасына 2 рет өтеді. Қазірдің өзінде 100-ден астам адам жазылған. Басым көпшілігі өзге ұлт өкілдері. Әріптесім Талғат Исламұлы кезекті дәріске қатысып, клуб мүшелерімен тілдесіп қайтты. Пару слов о себе. Я вас очень прошу, не оцениваем друг друга. Галина, прошу. Хайрлы кун. Менин атаным Галина. Мен мугалим Мербике. Еке бала бар.
2 kız бар. Вообще всем мирного неба над головой. Браво. Қазақ тілін үйрететін клубта екі оқытушы бар. Бірі қазақ тіліне баулыса, екіншісі адам бойындағы ұялшақтық, жасқаншақтық қасиеттерден арылуға көмектеседі. Нәтижесі де жаман емес. Әртүрлі жастағы өзге ұлт өкілдерінің тіл байлығы әр сабақ сайын арта түскені байқалады. Дәріс кезінде арнайы әзірленген оқу құралдары қолданылады. Мәселен, әр слайдта қазақ тілінде күнделікті айтылатын сөздер жазылған. Оларға қарап клуб мүшелері өзара әңгімелеседі. Ұстаздар осылайша жатталған сөздерді жұмыста, қоғамдық орында айтып жүруді үй тапсырмасы ретінде ұсынады. Отан сүю үшін, патриот болу үшін адам тарихын білу керек. Жалпы қандай ұлт болсын, қай жерде тұрса, яғни мен Қазақстан азаматшасымын, Қазақстанның тарихын білуім керек. Және де ең бір маңызды кілті тілді білу керек. Өзге ұлт өкілдері сабақ арасында қазақ әндерін шырқауды да әдетке айналдырған. Басқа күні жаңылтпа шығып, Абайдың қара сөздерін қайталайды. Танымдық дәрістер өтетін клубтың құрылуына себепкер азаматтың бірі Оксана Белоножкина. Тәжірибелі психологтың айтуынша, бұрын жүйке жүйесін демалдыруға келіп жүрген адамдар енді клубқа қабылданып жатыр. Мы делаем всяческие упражнения. Біз дәріс уақытында әртүрлі жаттығуларды жеке немесе топ болып жасаймыз. Одан соң адамдар бейтаныс ортада қысылу қасиетінен арыла бастайды. Одан әрі сабақ көңілді өтеді. Бірінің қазақ тілінде айта алмаған сөздерін көпшілік қайталап, түзетіп отыратын байқап жүрміз. Бұл жобаның әлеуметтік желідегі танымалдылығы күн сайын артып келеді. Қаламдар қолданушылары клубқа жазылуға өтінішін жолдап жатыр. Игі бастаманы жүзеге асырған өзге ұлт өкілдері жазда дәріс сағаттарын көбейтуді жоспарлап қойған. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Кентау қаласында суға ағып кетіп, жол астындағы құбырға түсіп кеткен екі жастағы бала періштесі қағып аман қалды. Құтқарушылар ес-түссіз күйде жатқан сәбиді жедел қимылдап алып шықты. Оқиға кеше кешкісін сағат 8-ге таман Кентау қаласына қарасты Хантағы ауылында болған. Жол асты су өткізгіште онша кең емес, диаметрі небәрі жарты метрлік әрі суда толассыз ағып жатқан. Қараусыз қалып, арыққа құлап кеткен бала құбырдың ішінде 15 метрде жерде кептеліп қалған. Қазір баланың жағдайы орташа, дәрігерлер қарап отыр. Бұл туралы Төтенше жағдайлар министрлігінің ресми өкілі Талғат Уәли хабарлады. Құтқару операциясына Түркістан облысы Төтенше жағдайлар департаментінің 3 құтқарушысы және 1 техникасы жұмылдырылған. Павлодарда пандемия кезінде модульдік госпиталь болған ғимараттар қазір бос тұр. Солардың бірі Ғалым Сұлтанов атындағы облыстық аурухана жанынан салынған жаңа нысан. Кезінде ол өтері венерологиялық қызмет үшін арнайы салынған. Бірақ 2 жыл бойы мұнда ковидпен ауырған науқастар емделді. Жуырда ғимаратқа тері венерологиялық диспансері көшіп келді. Бұл жерде бактериологиялық зертхана, емхана және стационар бар. Дәрігерлер құрамы толық. 3 ай ішінде күндізгі бөлімде 177, стационарда 95 сырқат емделіп шыққан. Ем шаралар бокс түрінде жабдықталған палаталардың ішінде көрсетіледі. С поликлиники. Бізге науқастар емханадан, яғни дерматологтан өткеннен кейін түседі. Өйткені екінші қабатта емхана орналасқан. Науқастар күндізгі және тәулік бойғы стационарда жатып ем қабылдайды. Бізге аудандардан көп түседі. Қостанай облысында соңғы 6 жылда 230 мың гектар алқап мемлекетке қайтарылды. Кезінде жұрт егін салып, мал өсіремін деп алған, бұл жерлер қараусыз қалған. Оның көбі жайылым мен шабындық жерлер. Мысалы, бір ғана Амангелді ауданында осындай мал өсіруге арналған 86 мың гектар жер мемлекет меншігіне өткен. Одан кейін Меңдіқара, Наурызым, Әулиекөл аудандарында бос жатқан жерлер тәркіленді. Тұтастай алғанда, аймақта ауыл шаруашылығы мақсатына пайдаланылатын жердің көлемі 11 миллион гектарға жуықтайды. Енді біздің тексеріс жұмыстарымыз өткізгеннен кейін қолданатын шара ол бірінші айыппұл салынады. Сосын нұсқама береді бір жылға. Бір жылдың ішінде ол жер иесі жерді мақсат бойынша пайдалану керек. Пайдаланбаған жағдайда үкімет тарапынан бір жылдан кейін қайтарылады. Ертіс өңірінде 3000-дай өнерлі жасты қолдауға бағытталған тарту жобасы жүзеге асып жатыр. Енді Павлодардың дарынды жастарын бір жерге шоғырландыратын ортақ мәліметтер базасы құрылады. Тың жоба туралы тілшіміз Қарлығаш Қасиетованың бейнематериалында.
Бул топтун курулганына көп болгон жок. Креативдүү жаштар Шаңырак Калык Чыгармачылык Орталыгынын жанынан ашылган Әүен студиясында шеберликтерин шыңдайды. Өздөрү үлкөн сахнада өнөр көрсөтүүдү армандайды. Азырге тек TikTok желиси аркылуу таанылып жүр. Әлеуметтик желимизде биринчиден Instagram паракчамызда бар. Азыркы убакта 3000 подписчик бар. Бирок азыркы кезде барлык күчүбүздү TikTok'ка салып жатабыз. Барлыгы заманауи түргө көчүп жатат. Ал TikTok'та аудитория саны өте көп. Өнер ұжымының репертуары дәстүрлі ән мен күйлерге негізделген. Бұған дейін өз беттерінше дайындалып жүрген жастарды кәсіби мамандар қамқорлық қалды. Біз олардың бетін қақпай, керісінше құша жайы қарсы алып, ол жерде аспаптар бар. Енді көп жастар ойнағысы келеді, бірақ қол жетімсіз ғой. Оның бәрі үлкен бағалы құнды аспаптар. Сол себептен оның бәрін біз шама жеткенше керек аспабын тауып беріп, сол жерде өздерінің бір үлкен жастардың бір шоғырланатын ортасы болып кележатыр. Жаңадан құрылып жатқан орталықтар көшеде жүрген, танылмай жүрген, сахнаға шықсам деп армандап жүрген талай өнерпазға қолдау көрсетпек. Ұстанған бағыттары да ерекше. Эстрада жанры, хип-хоп, заманауи музыканттар, немесе қазақы ою-өрнек, поэзия, айтыс, ақын жазушылар үшін де жеке шығармашылықты дамытуға мүмкіндік бар. Жасақталуының өзі бір ерекше серпіліс береді де. Мына өзгеше қарапайым сахнада тұрып өлең оқығаннан бөлек, жалпы осындай бір қараңғы бөлмеде жарық түсіп тұрған қараңғы бөлмеде өлең оқу бір ерекше әсер етеді. Шығармашылықпен айналысатын жастар үшін заманауи стильде студиялар ашылған. Олар музыкалық аспаптармен, кәсіби бейне камералармен тегін қамтамасыз етіледі. Ең бастысы үлкен сахнада өнер көрсетулеріне жағдай жасалады. Бүгінгі таңда тарту жобасы ол 3000-ға жуық жылдың соңына дейін жастарды қамтамасыз ету керекпіз бұл базаға. Биыл міне бүгінгі күнге дейін біз 1800 жастарды әр ауыл-ауылдан, облыстан, қаладан, ауданнан жинап, сол базаға іріктіріп жатырмыз. Одан әрі сол базадан жиналған деректерді, шығармашыл жастардың деректерін жинап, жинақтырып, үлкен сахналарға шығару. Маусым айының басында жазғы сахна Ертіс променад жұмысын бастайды. Еркін форматта өнер көрсететін Павлодар жастары жексенбі күндері жеке концерттерін ұйымдастыралады. Сонымен қатар биыл Иманбек Зейкеновтың туған жері Ақсу қаласында креативті өнер иелерінің басын қосатын шексіз фестиваль өтеді. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Бір аяғы жоқ америкалық әйел 102 күнде 102 марафон өткізіп әлемдік рекорд орнатты. Бірақ бұл жетістік Гиннестің рекордтар кітабында әлі тіркелген жоқ. 46 жастағы Джеки өтініш берген, бірақ аталған ұйым нәтижені тіркеу үшін бір жылға жуық уақыт кетуі мүмкін. Айта кетейін, марафоншы әйел бір аяғынан 2001 жылы айырылған. Сол кезде дәрігерлер оған қатерлі ісік диагнозын қойған көрінеді. Саяхатшы мысық жұлдызға айналды. Есі екеуі велосипедпен Лондон көшелерін кезіп жүрген видео бүгінде миллиондаған қаралым жинаған. Қазір жарасымды жұптың Инстаграмдағы парақшасында 100 мыңнан астам оқырман бар. Ал TikTok желісіндегі көрермендері екі есе көп. Үй жануары иесінің айтуынша серуенге шығар алдында ол Сигрит атты мысығының құлағына үнемі күннен қорғайтын крем жағады екен. Ал желді күндері көзілдірік тағатын көрінеді. Жалпы бұл жұпқа тәнті болғандардың қатарында қарапайым азаматтар ғана емес, әлемдік брендтер де бар. Сондықтан бұлар әйгілі мысыққа арнайы сыйлықтар жібере бастапты. Әзірге айтарымыз осы, алдағы шығарылымда қайта жүздескенше аман болыңыздар.